Негізі инвестордан ақша қабылдаған кезде мен оған сразу айттым, бұл мен үшін үлкен ақша, поэтому жаңағыдай егер мен бұл ақшаны қабылдасам, условиям бар. Кәсіп жүрмей қалса, енді кәсіп болғасын әртүрлі болады. Ол франшиза болсын, франшиза болмасын, популярный или не популярный болсын. Ол кезде салам бар, бірақ өте популярный. Да, но в любом случае мен все равно инвесторға айттым, егер кәсіп жүрмей қалса, бұл ақша мен қарызым болып есептелмейді. То есть мен саған ештеңке қарыз болмаймын. Бастаймыз бірге, подалям бөлісеміз. Жүрмесе, ешкімге претензия жоқ. Жүрсе, мәз боламыз деген сияқты. Сосын айттым жаңағы, во-первых, егер жүрмей қалса ақша қайтара алмайды. Екінші айттым, примерно ақтол уақыты 2 жыл дедім. Ол мақұл деді, очень көнді. Танымаймыз ғой бір-бірімізді. Өмірімізде бір-бірімізді тірдей көремегенбіз. Маған Каспиға предоплатасын береді. Қалай ол? Бұны қазір айтсам, бұл целый подкаст соған кетіп қалады.